Еліміздің солтүстік пен батысын су басып, халық сарсанға түскенде түркістандық жүзге жуық төтенше жағдайлар қызметінің мамандары көмекке аттанды. Оның елуі солтүстік Қазақстан облысының 4 ауданын күн-түн демей тасқын судан қорғады. Бас аяғы 2 айға жуық апат аймағында қызмет еткен азаматтардың бүгін еңбегі еленді. Батыс Қазақстан облысының Ақжол демократиялық партиясының өкілдері алдыңғы шепте. Толы арсақтан саз кешіп тасқынмен күрескен мамандарға арнайы алғыстарын айта келді. Түркістандық төтенше жағдайлар қызметінің 10 маманы ерен еңбегі үшін марапатталды. Солардың қатарында Ерік Оразбеков те бар. Ол солтүстік өңірге барғанда тіпті көп қабатты үйлердің өзі судан көрінбей тұрды деп еске алды. Біз барған кезде ол жақтағы апатты су айтып жеткізу өте қиын болатын. Себебі биіктігі 2 метрге дейінгі жететін сулар болды. Енді өзімізге берілген тапсырманы мүлтіксіз орындадық деп ойлаймын. Алға қойған мақсатымыз халықты ең бірінші аман алып шығу, қауіпсіз аймаққа, және де сол су тасқындарының салдарын жою болатын. Мен соның ішінде аса 20 автокөлігімен, су сорғыш насосымен 2 ай бойы сол жақта қызмет еттік. 2 ауысыммен, 4 жеке құраммен қалдық.